Қазір жоғары оқу орындары лицензиясынан айырылып жатса да, кейбір қылмыстық топтар бұл әрекеттерін тоқтатар емес, Лауран. Болған мысал, Таразда 300-ден астам студент өңірлік университетке заңсыз жолмен оқуға түсіп, білімін жалғастырмақшы болған. Әрине, осы студенттер сәйкесінше оқудан шығарылды, өйткені олар ОБТ мен кешенді тесттерден қажетті балды жинамаған. Тілшіміз Руслан Бақытбекұлы осы тақырыпты зерттеді. Оның сөзінше, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері алғаш рет жоғары оқу орнындағы жылдар бойы қалыптасқан былықтың бетін ашқан. Оқудан шығарылған 300-ден астам магистрант пен студент ОБТ мен кешенді тестілеуден өте алмай сынақтан сүрінгендер. Олар кезінде ақылы негізде оқу үшін қажетті бал жинай алмағандықтан отандық университеттерге түсе алмаған. Алайда олар білім алу ережесін түрлі айламалдармен айналып өтудің жолын тауып, университетке жалған құжаттарды ұсынған. Олар кешенді тестілеуге де, ұлттық бірыңғай тестілеуге де қатыспай, шетелдік жоғарғы оқу орындарына түсіп, белгілі бір академиялық кезеңнен кейін қазақстандық жоғарғы оқу орындарына ауысып келулеріне мүмкіндіктері бар. Өкінішке орай шетелдік жоғарғы оқу орындарынан фактілері дәлелденбеген құжаттар арқылы ауысып келу жағдайлары орын алып жатыр. Шын мәнісінде олар шетелдік жоғарғы оқу орындарында оқымақ түгілі ол жақта тіркелмеген де болып шықты. Мониторинг көрсеткендей, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетіне жылда бірінші семестрден кейін шетелдік оқу орындарынан ауысуға өтініш тастайтындар көбейеді. Биыл алғашқы академиялық кезеңнен кейін 400-ден астам адам өтініш білдірген. Оның 75%-ның құжаты жалған екендігі анықталды. Сұраныстың дені Ресей мен Қырғыз елінде оқып жатқандардан түскен көрінеді. Ешқандай Ресейде емес, біздің өзіміздің елде белгілі бір адамдардың жасап отқан іс-әрекеттер. Түбегейлі түбіне дейін жеткізетін боламыз. Яғни студенттермен әңгімелесу арқылы біз оны кім арқылы оқу орындарына, жалған оқу орындарына шыққанын тағы да басқа осы тексеру амалдарын жүргізетін боламыз. Әшкере болған деректер бойынша студенттер жауапкершілікке тартылмайды. Олар алаяқтардың құрбаны болып есептеліп отыр. Мамандар бұл оқудан шығарылғандар еліміздің жекеменшік оқу орындарына түсуге талпынуы мүмкін деп алаңдап отыр. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар.